Астанада Бапановтар отбасының көрмесі болып өтті. Жұмақ жер деп аталатын бұл мәдени шарада текеметпен габелен техникасын пайдалана отырып жасалынған 20-дан аса туынды қойылды. Сонымен қатар көрмеде киізден жасалған заманауи үлгідегі ұлттық нақыштармен көмкерілген киімдер ұсынылды. Ерлі-зайыпты Бапановтар көптеген жылдардан бері осы салада еңбек етіп келеді. Әлібай Бапанов өз еңбектерінде поэтикалық пейзаждармен жанрлық композициялар жасай отырып, көшпелі өмірдің лирикалық бейнелерін дәл бере білген. Оның барлық туындылары қазақ халқының ұлттық тарихымен астасып жатқандығын дүниелерінің шежіре көшпенділер ежелгі аңшы деген атауларынан байқауға болады. Осы жұмыстарымызды жақсы қабылдап, түрлі жерлерге көрмелермен шақырады. Сосын біз мысалға басқа жерлерге көрме жасағанымызда қазақ елінің өнері ретінде оның жаңағы тек қана ата-бабадан қалған дәстүрді дамытқанымызға өте ризашылықпен қабылдайды.